Арыс қаласына қарасты Ақдала елді мекенінің орталығынан заманауи үлгідегі клуб пен кітапқана комплексі пайдалануға берілді. Жаңа мәдени ошақтың ашуына қала әкімі Гүлжан Құрманбекова қатысты. Жаңадан бой көтерген нысан жергілікті тұрғындардың ұлттық өнерімен сусындауына талантты жастардың талабын шыңдауға мүмкіндік бермек. Былтыр қала әкімі Гүлжан Құрманбекова Ақдала тұрғындарымен кездескенде жергілікті халық мәдениет үйі мен кітапхана салуға жеттілігін айтқан болатын. Тұрғындар ұсынысымен 240 орындықты мәдениет үйінің құрылысы өткен жылы басталып, биыл ел игілігіне беріліп отыр. Мәдени ошақтың ашылу салтанатына қалалық мәслихат төрағасы Қайрат Ахметов, қалалық ардагерлер кеңесінің төрағасы Тәңірберген Әсіл, зиялы қауым өкілдері мен ауыл тұрғындары қатысты. Осындай ғимараттарыңыз құтты болсын. Әрине, мына еліміздің елдігін білеміз десе, біліміне, мәдениетіне қара дейді. Мына мектебіміз бар, білім ордамыз. Мәдениет кітапханамызды ашып жатырмыз. Бұдан бөлек біз жетелі елді мекенде осындай кітапхана мен мәдениет үйін аштық. Қазіргі таңда біздің Арыс қаламызда 6 ауылдық округ болатын болса, осы 6 ауылдық округінің 5-6 округінің бәрінде кітапханасымен осындай мәдениет үйімен қамтамасыз етіп отырмыз. Енді 6-шы ауылдық округ Дермене елді мекені. Бүгін таңда Дермене елді мекеніне мәдениет үйі салынып жатыр. Оны 2024 жылы құрылысын бітіреміз деп жоспарлап отырмыз. Сондықтан бүгін тағда қадірменді Ақдала елді мекені тұрғындары сіздерді бүгін тағда құттықтаймын. Осындай ғимаратта, мәдениет үйінде және осы кітапханада ауылымыздың жастары білім алып, өздерінің өнерлерін шыңдап, біз олармен мақтанатын боламыз. Оған мен сенімдімін, өйткені ауылда көптеген өнерлі жігіттеріміз, қыздарымыз көп. Одан бөлек міне өткенде ардагерлер төрағасы да өзіміздің әкең, біздің ардагерлеріміз, әжелер алқасы да бәрі осы жерде бірге отырып, бас қосып, жастармен бірге басымызды қосып, бірге осы ауылымыздың дамуына жұмыс жасайтын болдық деп қуанып отыр. Сол барлық алға қойған мақсаттарымызға жетіп, мына Ақдала елді мекені бұдан да әрі өркендеуіне мен сенімдімін. Өркендеуге алда жоспарлар бар. Сондықтан мына бүгінгі балдарымыз, бүлдіршіндеріміз, жастарымыз аман болсын. Мына ағаларымыз, әпкелеріміз аман болып, тек осындай жақсылықта, қуанышта сіздермен кездесе берейік. Тағы да бүгінгі мына мәдениет үйлеріңіз құтты болсын, ағай. Екі қабаттан тұратын рухани орда заманауи үлгіде жасалынған. Бірінші қабатында 240 адамға лайықталған көрермен залы бар. Кітапхана, сондай-ақ түрлі үйірме сыныптары, қызметкерлер кабинеті мен гардероб, жуынатын бөлмелер бар. Екінші қабатында оқу залы, компьютерлік бөлме, демалыс залдары мен қызметкерлер кабинеттері барлық керекті жабдықтармен қамтамасыз етілген. Тіпті мүгедектігі бар азаматтар үшін жедел саты жүйесі іске қосылған. Бұдан бөлек жаңа нысанның ауласы да талапқа сай абаттандырылған. Мұнда орталықтандырылған жылу қазандықтары қойылған, ағаштар отырғызылып, демалыс орындары, бастырмалар, күл қоқыс шығаратын орындар да бар. Енді жаңа біз аралап көрдік, бәрі керемет тамаша, ойдағыдай бәрі жасалған. Одан кейін мәселесі мына жаңа екінші этажында несінде өнер жаңа бөлмесі, жеке әншілер бөлмесі, бишілер бөлмесі, домбыра үйірмесі бөлмелері, одан кейін жаңа қол өнершілер бөлмесі деген бөлмелер бар екен. Оның бәрін көрдік, бәрі керемет. Егер де соның барлық іске асатын болса, келешекте мына еліміздің жастарына әсіресе көп көмегі болар еді деп ойлаймын. Себебі олар жаңа осындай әр өнерге баулы. Одан кейін мынау еліміздің өзі кітапханасы бар. Кітапхананың ішінде оқу залы бар екен, неше түрлі кітаптар бар. Оның да бәрін көріп шықтық. Құдай қаласа мынау Ақдала халқына құтты болсын айтамыз. Өнерге қанат қаққан ауыл жастарының талабын шыңдап, түрлі мерекелерде халыққа рухани азық сыйлау мақсатында жаңадан бой көтерген мәдениет ошағының аумағы 1217 шаршы метрді құрайды. Салтанат Рүстембек, Рауан Тастанбек, Айғақ қоғамдық телеарнасы.